оңтүстік кореяның инчхон әуежайынан бірнеше күн бұрын қашып кеткен екінші қазақстандық полицияға өз еркімен берілді бұл туралы қазақстанның сыртқы істер министрлігі мәлімдеді министрлік өкілдерінің айтуынша екі азаматқа да қазақстанның оңтүстік кореядағы елшілігі қажетті көмек көрсетеді қашқан жігіттің осы уақыт ішінде қайда болғаны әзірге ашып айтылған жоқ алайда сот болған жағдайда ол 4 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін шекараны заңсыз кесіп өткен үшін іздеуде жүрген екінші қазақстан азаматы корей полициясына өз еркімен берілді қазақстан елшілігі бұл мәселені ерекше бақылауда ұстап отыр және отандастарымызға қажетті барлық консулдық құқықтық көмек көрсетеді айта кетейік кореядағы қашып жүрген отандасымызды ұстағаны үшін 30 миллион вон ақшалай сыйақы етілген еді бұл теңгеге шыққанда 10 миллион теңгеден асады